Облыстық жастар саясаты басқармасының келер жылғы қаржысы тиімсі жоспарланған. Сондай аталған басқарма жиын семинар өткізуден ара салмай отыр. Бүгін облыс әкімі жастар саясатына жауаптыларды осылай шасын қалды. Әкімдіктегі жиынды әріптесім Әйгерім Науатбек жіп кетісін. Мәжіліс залындағы мінберде алдымен Мәди Мәтеннің баяндамасы тыңдалды. Жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы келер жылға бірқатар іс-шаралар жоспарлаған екен. Тізімді сол баяға түрлі форумдар бастап, семинарлар жалғайды. Оған дөңгелек үстелдерді қосыңыз. Бәрін бір жылда қамтымақ. Алайда аймақ басшысы бұл жоспарды сынға алып, қаржыны ауаға шашу деп баға берді. Керісінше сол бюджет ақшасын ақсап тұрған саладағы мәселелерді шешуге жұмсауды жүктеді. Мәселен, екі қолға бір күрек іздеген жастарды жұмыспен қамтып, ұлттық кодты ұлықтап, оны жалынды жастар арасында кеңінен насихаттауды ұсынды. Жалпы семинарды оралардың оқыту, олардың жа біліктілігін арттыруға келсем, бірақ келіскен кезде де жаңадай мінен. Қалай оқытамыз? Құрайшын айталық, ана жерден де, мына жерден де, мысалы керек емес мәліметтің бәрін жаңадан бір оқыта беру жоқ. Керек дүниеге оқыт алдымен. Жұмыссыздықпен оларға да қалай күресу керек? Ана жұмыссыздыққа қатысты мемлекеттік бағдарламалардың арқылы сақадай сай болу керек, мына жастар жұмысындағы істеп жатқан қызметкердің бәрі. Бүгіншігінің бәрін ішінен жаңа бәрі білу керек мысалға. Сонымен қатар облыс әкімі жоспарланған шаралардың ауқымын кеңейтуді тапсырды. Мәселен, жас ақындар сайысының орнына өнер колледжін ашу. Ал сенбілік ұйымдастырған кезде мөлтек ауданының маңын жағаламай, арық пен су арналарының маңын тазалауға жеттігі айтылды. Және шағын форматтағы іс-шараларды біріктіру керектігі ұсынылды. Бұл бір жағынан қаржы үнемдесе, екінші кезекте жастар уақытының тиімділігі. Асқар Мырзахметов алдағы уақытта барлық басқармалардың жұмысын жіті бақылайтынын жеткізді. Әйгерім Науатбек, Елнұр Мұхтаров, 7-7 News.